Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қазбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер менің артыма тіркелмесеңіздер, обязательно тіркеліп кетіңіздер. Сонымен қатар осы көріп жатқан видеороликке лайк басуды ұмытпаңыздар. Одан кейін мына «Видео» деген разделде менің соңғы видеоларымды көріп кетулеріңізге болады. Және де «О канале» деген жерде менің телеграм ссылкама өзімнің ссылкамды жаздым. Сол арқылы менің телеграм каналыма өте аласыздар. Ал біз видеоны бастаймыз. Достар, алдында айтқан Аурум приложениесінен бүгін вывод жасайтын боламыз. Бұл жерде қайтадан сізге кіріп көрсететін боламын. Міне, менде бұл жерде 189 коин жиналыпты. Менде егер «Обязательно оставьте раздел» деген бір новенький задание ма, бірінші шығыпты. «Задание» деген жерге «Активные», «Выполненный»ға, міне, орындаған задание, «Проваленный»ға сіздердің мүлт кеткен заданияларыңыз шығады. Профильге өздеріңіздің коиндарыңыз шығады. Бұл жерге мен кивиге қазір шығаратын боламын. Қазір номерді жазамын, «Зачислить» деген батырманы басамын. Отличная новость: вывод средств успешно оформлен. Выплата может проходить с задержкой 48 часов деп тұр. «Вернуться в профиль» деген батырманы басамыз. Міне, достар, менің киви кошелегіме 15 рубль келіп түсті, яғни сайт, приложение ақша төлейді деген сөз. Осы Аурум приложениесінен кіріп ақша таба беріңіздер, достар. Сонымен қатар мен пиар продвижениеден ақша шығаратын боламын. Ол үшін «Старт» деген батырманы басамыз, «Зарабатывать деньги» деген батырманы басамыз. «Смотреть пост» деу арқылы сіздер посттар көресіздер. Но бірақ маған посттар уже бітіп қалыпты, яғни мен личный кабинетке кіремін. Бұл жерде «Вывести деньги» деген батырманы басамын. «Укажите кошелек Payeer для вывода» деп тұр. Міне, достар, мен вставлять еттім. Енді отправить етемін. Сумманы жазамын, яғни менде 10 рубль накоплить етті, яғни минимальный сумма 10 рубль. Міне, «Ваша заявка на вывод передана на модерацию» деп тұр. Бұл жерде ақша сразу келмейді, но бірақ түсетініне күмәніміз болмасын, себебі, міне, бұл жерде мен 30 рубльдей шығарғанмын, яғни 40 рубльде шығады деген сөз. Бұл сайттардың ссылкаларын мен өзімнің мына телеграм каналыма жазып кеткен болатынмын. Сонымен қатар бұл жерде промокод та бар, тіркелген кезінде сіздерге бонус береді. Сіздермен болған мен, Қазбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал.